балық аулап бәйге ұтып ал мұндай мүмкіндікті орал қаласындағы Сетсайл парк отбасылық демалыс сайбаға ұсынып отыр орталық өкілдері жақын арада балық аулау сайысының басталатынын хабарлайды аталған жарысқа 16 жастан асқан кез келген адам тегін қатыса алады және жеңімпаздар ең мықты деген номинацияға ие болып ақшалай сыйлықтар да алады балық аулау керемет уақыт өткізуге арналған ерекше демалыстың бір түрі сецил парк отбасылық демалыс саябағы жақын арада балықшылар арасында балық аулау жарысының басталатынын хабарлады шараның басты мақсаты салауатты өмір салтын насихаттау және әуесқой балық аулауды көпшілік арасында кеңінен тарату дейді ұйымдастырушылар уважаемые уральцы гости города в преддверии праздника Урал қаласының тұрғындары мен қонақтары сіздерді сецил парк отбасылық демалыс саябағында балықшылар арасында өткізілетін жарысқа қатысуға шақырамыз байқауға қатысамын деушілер бірінші Және 5-ші тамыз аралығында 10-нөлген 22-нөлгі дейін сайыба қайқымдігіне келіп тіркелі алады балық аулау кезінде сіздер тек ашық ауада демалып қана қоймай сонымен қатар өздеріңіздің дағдыларыңыз бен қабілеттеріңізді көрсете аласыздар осы бір хобби арқылы әртүрлі жастағы және түрлі кәсіп өкілдері бас қосып жақын бауырға айналды степан фофонов бала кезінен балық аулауды жақсы көреді оның өміріндегі ұстаған ең үлкен балығының салмағы алты келілік сазан ол осы жарыстың болатыны туралы естігенде қатысу туралы бірден шешім қабылдаған я часто прихожу на рыбалку мен балық аулағанды өте жақсы көремін yeah. әркез достарымызбен жиналып балық аулап қыз уақыт өткіземіз осы жарысқа қатысып өз қабілетімді көрсеткім келеді жарыстың ұзақтығы үш сағатқа созылады уақыт аяқталғаннан кейін қазылар алқасы әр балықшының қоржынына түскен олжаның жалпы салмағын өлшеп жарыс қорытындысын шығарады толық ақпаратты сегіз жеті жүз жетпіс бір үш жүз жиырма екі жиырма екі телефон нөміріне хабарласып біле аласыздар ернұр резюмов олег писаренко александр грабрев тдк қырық екі телеарнасы